Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. 300-дің басын қосқан Ұлытауда ұлттық құрылтай өтеді. Президент осындай бастама көтерді. Алғашқы кеңесті киелі мекенде өткізуге бел буған мемлекет басшысы кешегі референдум ел тарихындағы ең маңызды белес екенін де атап өтті. Дауыс беруге белсенді қатысу арқылы азаматтар елде шынайы өзгерістерді бастауға дайын және жауапкершілікті сезінетінін білдірді. Сөйтіп саяси науқанға атсалысқандарға алғысын жеткізді. Ата заңға өзгеріс енгізу елде жүргізілетін реформаның алғашқы қадамы. Қабылданған заң аясында енді биліктің барлық институтының мейлінше тиімді моделі қалыптасады. Өзара үйлесім мен тепе-теңдік механизмі орнайды. Ұлттық экономиканы дамытуға, ұлттық кәсіпкерлікті нығайтуға ықпал етеді. Теперь нам предстоит сформировать прозрачный. Енді біздің алдымызда ашық әрі әділетті экономика құрып, заңнамаға реформа жүргізу міндеті тұр. Қолдан жасалған монополияларды түбегейлі жойып, сыбайлас жемқорлыққа тосқауыл қою маңызды. Біз кәсіпкерлердің бастамаларына қолдау көрсетіп, жеке меншікті сақтап, бәсекелестікті күшейтуіміз керек. Қазақстан қай салада болсын, өзін-өзі қамтамасыз ететін елге айналуы тиіс. Бұл бағытта атқарылатын жұмыс ауқымды болмақ. Ең бастысы, экономиканы әртараптандыруға басымдық беріледі. Сонда ғана табыс тұрғындар арасында теңдей бөлініп, жұрттың тұрмысы жақсарады. Тұрақты жұмыс орындары ашылады. Ол үшін әрине басқару жүйесі жаңаруы тиіс деді президент. Мемлекеттік аппаратты жаңғыртып, бюрократиядан барынша арылту үшін жүйелі жұмыс жалғасады. Біз қоғамның барлық өкілдерінің талап-тілектеріне жауап беретін озық мемлекет құруымыз керек. Басқару жүйесінің тиімділігі жұмыстың барысымен емес, түпкі нәтижемен өлшенетін болады. Мемлекеттік аппарат бизнеспен, үкіметтік емес ұйымдармен және азаматтармен тығыз жұмыс істеуге баса назар аударуға тиіс. Жоспар ауқымды, оны жүзеге асыру үшін жүйелі заң керек. Конституциялық реформа бүкіл құқық саласын жаңғыртуға жол ашады. Парламент пен үкімет конституцияға енгізілген өзгерістерге сай заңнамаға тиісті түзетулер енгізуі қажет. Бұл әлемдік үздік тәжірибелерді ескере отырып жүзеге асырылмақ. Біз қоғамның және бизнес өкілдерінің өз құқықтары мен заңды мүдделерін қорғауға сұранысы арта түскенін көріп отырмыз. Елімізге азаматтар мен кәсіпкерлерді барынша қорғайтын құқық жүйесі қажет. Заңнамада мемлекетіміздің тұрақты дамуын тежейтін ешбір кедергі қалмауы тиіс. Заман талабына сай келмейтін және күмән туғызатын нормалардың бәрі күшін жоюға тиіс. Құқықтық реформа аясында конституциялық сот қайта құрылады. Жаңа әділетті Қазақстанда полицейлердің озбырлығына, біліксіз прокурорлар мен бір жақты судьяларға жол берілмейді. Президент елді дамытудың осы және басқа да мәселелері бойынша нақты шешімдерді қыркүйек айында өтетін парламенттің кезекті сессиясының ашылуында жариялайтынын айтты. Бұл реформалар құр атақ абырой үшін қолға алынған жоқ. Мұның бәрін жаңа әділетті Қазақстан құру үшін жасап жатырмыз. Халқымызда кеңесіп пішкен тон келте болмай деген сөз бар. Бабаларымыз маңызды мәселені алқалы жиында шешкен. Мен осы дәстүрді жаңғыртып, ұлттық құрылтай құру туралы бастама көтердім. Оған қоғамның түрлі топ өкілдері, беделді әрі белсенді азаматтар шақырылады. Құрылтайдың алғашқы отырысы ұлт ұясы Ұлытауда өткізіледі. Осылайша азаматтардың мемлекет ісіне атсалысу мүмкіндігі арта түседі. Шын мәнінде еліміздің тағдыры әр қайсымыздың қолымызда. Президент жаңа Қазақстанның ең басты байлығы халық, ал ең негізгі мақсаты азаматтардың бақытты өмір сүруін қамтамасыз ету деді. Оған қол жеткізу үшін нақты іс пен шынайы өзгеріс бәріне маңызды. Кеше халқымыз өз таңдауын білдіру арқылы түбегейлі бетбұрыс жасауға ұмтылысын көрсеткенін айтты. Біз жаңа әділетті Қазақстанды құру жолындағы бірлігіміз бекем екенін көрсеттік. Конституциялық түзетулер мемлекеттігіміздің тұғырнамасын түбегейлі өзгертеді. Бүкіл қоғамның дамуына тың серпін береді. Референдумға белсене қатысып қолдау білдірген барша халқымызға зор ризашылығымды білдіремін.
Президент тәуелсіз Қазақстанның даму тарихында жаңа дәуірге жол ашылды деді. Енді негізгі межеге жету жолында артылған жүкті жұрт болып жұмыла көтеру маңызды екенін атап өтті. Талғатбек Абдуғожа, Президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов Еревандағы ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы парламенттік ассамблеясы жиынына қатысты. Отырыста бізден бөлек Армения, Беларусь, Қырғызстан, Ресей және Тәжікстан парламент жетекшілері осы ұйым қызметінің өзекті мәселелерін, өңірлік қауіпсіздік саласындағы ахуалын талқылады. Алдағы жоспарларын айқындады. Кеңес отырысына қатысушылар Қазақстанды еліміздің конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі референдумның сәтті өтуімен құттықтады. Ерлан Қошанов жиналғандарды жалпы ұлттық референдумның алдын ала қорытындылар туралы хабардар етіп, парламенттік ассамблея миссиясының құрамында референдумды бақылау мақсатымен Қазақстанға өз өкілдерін жібергені үшін ұйымға мүше мемлекеттердің парламент жетекшілеріне алғыс айтты. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымын Біріккен Ұлттар ұйымының бітімгерлік қызметіне қосу туралы ұсынысты іске асыру үшін барлық жағдай жасалған. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев мерейтойлық саммит кезінде де айтқан болатын. Осынау қадам ұйымның құқықтық субъектілігін нығайтып, бейбітшілікті сақтауға бағытталған халықаралық операцияларға қатысу тәжірибесін қамтамасыз етеді. Парламенттік ассамблея бұл маңызды жұмысқа қазірдің өзінде атсалысып жатыр. Парижде Мұстафа Шоқайдың француз тілінде жазған мақалалары бір кітап болып басылып шықты. Бұл Түркияда тұратын қазақ тарихшы Әбдіуақап Қараның көп жылдық зерттеулерінің нәтижесі. 20 жылда иммиграцияда жүрген Мұстафа Шоқай жүздеген мақала жазды. Оның 120-сы француз тілінде. Францияның ақпарат құралдарында жарияланған туындыларының осы бөлігі жаңа жинаққа енді. Олардың барлығы Кеңес одағында түркі халықтарының хал жағдайына арналған. Жалпы Түркістан автономиясы басшысының өмірі мен еңбегі әлі күнге дейін толық зерттелмеген. Болашақта батыс басылымдарында жарияланған Мұстафа Шоқайдың мақалаларын қазақ тіліне аудару жоспарда бар. Bu kitap sol zerttevçilere onaylık olsun. Cene biz Mustafa Şokay deyince kalay tanıyımız, onun fikirleri arkayı tanıyımız. Sonuçta onun özünü taza oyun, taza onun kalamından körü görük. Sonuçta bu Fransız dilindeki makaladır, özünü makaladır. Biz onu avdarmadık Fransız dilinde. So, orijinal köyünde verdik. Yeğende onu kalımlar Fransız dilini bilgenler tüsün etti. İkinciden biz onu çıkardığı bir sebep de Avrupa tanısın diye. Bütkünü özümüzün ulularımızı özümüzden aitip koymamız gerek. Bunu elemge tanıştırmamız gerek. O sonraya kadar bu hizmet isteydi. Bırak ikinciden onun fikirlerini biz de bilmemiz gerek. Киіктің көбейген жақсылыққа жорыған едік, бірақ шаруалар қалың табын егінді де даладағы отты да қаусатып барады деп кейіді. Бұған дейін түс тағысын қорғап келген үкімет енді олардың кей аумақтардағы санын белгілі бір мөлшерде азайтпақ. Бұған пышағын қайраған аңшылар көбеймей ме деген күдікте басым. Бірақ мамандар артық шығын болмайды деп сендіреді. Ол үшін батыс Қазақстан облысында Бөкей орда мемлекеттік табиғи резерваты мен Ащы өзек мемлекеттік табиғи қаумалы құрылады. Киіктің басым бөлігі Жәнібек ауданының Жақсыбай, Борсы, Күйгінгөл, Ағоба мен Талып секілді 5 ауылының аумағында жайылады. Бөкен атаулыдан ең көп жапа шектік дейтін бұл округтерде 140 шаруа қожалығы бар. Олардың ортақ проблемасы біреу ғана. Біздің талабымыз енді мына біздің мал жайылысымызға кеселтік келтіріп тұр. Ең бірінші мәселе. Мына қазір мына біз ол кейін жүріп кеткен жерден шабындық жоқ. Номай отап кетеді. Шөп жөнінде оны әлі есептетеміз дейді. Пазбышви ана жер жайылымға берді ме сендерге? Жайылымға берсе біздер төлемейміз дейді ештеңе. Үкімет тарапынан ештеңе болмайды дейді. Енді шабындыққа берген жерден. А бірақ та қожалықтардың бәріне жер шабындыққа деген жоқ. Тек қана жайылымға деп беріледі. Акте. Шаруалардың жанайқайын естіген болу керек. Жуырда өңірге ат ізін салған экология вице-министрі біраз жаңалықты жария етті. Үкімет қаулысымен аймақта Бөкей орда табиғи резерваты мен Ащыөзек мемлекеттік табиғи қаумалы құрылды.
Бул табигат коргоо мекемесинин басты максаты кийектерди коргоо. Биз алардын бир жерден экинчи аймакка көчүүн мүмкүндүгүбүз жеткенче бакылауга алабыз. Жаныбарларга колайлуу жагдай туугузуу үчүн сууатта бу да маңыздуу миндет. Ал аларды табигаттан алуудун бир нече нускасын караштырып жатırбыз. Заңга сайкес аңчылык менен тек жаныбарларды аулауга арнайы уруксаты бар пайдаланушулар гана тартылады. Орал популяциясында жалпы сыйымдылығы 250 мыңнан аспау керек негізі. Шаруалардың бәрі сол жаңа өзінің резерватта тұрса, жаңа оларға жаңа жеріне шабындыққа жаңадай қиындықтар туғызып болса, бәрі келісті. Сол саны реттеңіш деп өтініш білдірген болатын. Бұл субсидияның мәселесі қаралуда қазір. Нақты жауап артынан болады. Ең бірінші қазір оларға жер тауып беруіміз керек, жаңа мал азығына жеткілікті деңгейде жинап алу үшін. Ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың жер көлемі 600 мың гектар. Бұл мекемелерде 78 адам жұмыспен қамтылады. Мораторий өз міндетін атқарды. Орал популяциясына жататын киік саны айтарлықтай өсті, бірақ ауыл шаруашылығына қауіп төніп тұрғаны рас. Соны тезірек шешу үшін жануарлардың санын реттейтін мезгіл жетті деп есептеймін және оны биылдан бастау керек. Олай істемесек ауыл шаруашылығына орасан зор зиян шектіреміз. Мамырдың соңына қарай киіктің көбі құмға қарай жөңкіледі. Жол үстін кескестейтін жануарлар жүйткіген көлікке де жиі соғылып жатады. Ал резерват Жәнібек бөкей ордасы, Қазталып және Жаңақала аудандарының аумағында орналасады. Осы жерде 250 мың бас бөкен сақтау көзделіп отыр. Сонымен қаулы қабылданды. Пышағын қайрап, қаруын сайлап отырған тарап кешікпей киік санын азайтуға кіріспек. Мамандар өзекті мәселені шешудің ең тиімді жолы деп осыған тоқтады. Бірақ сайын далада қан қасап ұйымдастырудың соңы не болмақ? Келешекте киелі жануарларды тек осылай музейлерден ғана көрмейміз бе дейді табиғат жанашырлары. Сайгаков нельзя истреблять. Киікті қыруға болмайды. Өйткені бұл кайнозой дәуірінен жеткен баға жетпес бірегей жануар саналады. Сондықтан оны келер ұрпаққа жеткізу біздің міндет. Ал олар даланы тып-типыл етіп бәрін отап кетеді дегенмен де келіспеймін. Табиғатта тепе-теңдік бәрібір сақталады және оны аялай білсек бәрімізге жетеді. Киік санының миллионнан асуы жылдар бойы жүргізілген жұмыстың оң нәтижесі. Ақбөкендер жыл 12 ай мемлекеттің қорғауында. Әр көктемде әуеден санақ жүргізіледі. Қазақстан био әралуандылықты сақтау қауымдастығы мамандарының айтуынша, биылғы төлдеу науқанында ойдағыдай өткен. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмутов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Үстірктеде киік көбейіп 28 мыңға жетті. Маңғыстау өңірінде санақ сәуір айында жүргізілді. Үстірт киігі негізінен Қарақалпақстанда да қыстайды, көктемде оралады. Соңғы жылдары түс тағысы жолын өзгертіп солтүстікке қарай ойысқан. Қазақстанның био алуандылығын сақтау қауымдастығының мәліметі бойынша Бетпақдала, Орал және Үстірт популяциясын қосалғанда елдегі ақбөкен саны 1 миллион 300 мыңнан асады. Бірақ бұл санаққа киіктің лағы енгізілмеген. Қазір түс тағысының құралы есейіп, қорықпасқа айналды. Сондықтан киік саны негізгі санақтан әлде қайда көп деуге болады. Ал Боливияда қар жауып, күн қақап тұр. Мұнда қазір қыс мезгілі, бірақ елде бұрын соңды мұндай суық болмаған. Ал Францияда дауылдан кейін бұршақ жауды. Бұршақтың үлкендігі бөдененің жұмыртқасындай болады. Күн райының бұлайша құбылуынан зардап шеккен тек бұл елдер ғана емес. Тілшімізді тыңдайық. Боливияның Эль-Алто қаласында күтпеген жерден қар жауды. Аймақта ауа температурасы минус 10 градусқа дейін төмендеген. Бұл кейінгі 24 жылда болмаған ең төменгі көрсеткіш. Эль-Алто әлемде ең биік орналасқан шаһарлардың бірі саналады. Мұнда қазір қыс мезгілі болса да әдетте күн бұлай суытпайтын. Қардың жауы тіптен сирек кездесетін құбылыс. Сондықтан тұрғындар табиғаттың тосын мінезіне дайын болмағандарын айтады. Болжам бойынша биыл қар жаумау керек еді. Бұлай боларын білгенде картоп екпес едік. Енді міне күн күрт суытып, өнімнің бәрі бүлініп кететін болды. Әдетте мұндай күн райы шілденің басында тіркелетін. Біз бұған дайын болмадық. Сондықтан балалар ауырып, жөтеліп жатыр. Ал Францияда дүлей дауыл соққан. Алас күлесте бір адам көз жұмды. Тағы 15 тұрғын жарақат алған. Табиғат апат салдарынан темір жол қатынасы тежеліп, әуе сапарлары кейінге шегерілді. 15 мың үй жарықсыз қалды. Қазір электр энергиясын беру қалпына келген. Билік шығын көлемін есептеп жатыр. Күшті желмен қоса Францияда теннис добындай бұршақ та жауған.
Акштың Майами қаласында Алекс тропикалық дауыл ойран салды. Күшті желмен қоса мұнда жауын жауып, көшелерді су басты. Көл күйген су астында қалған көлікте есеп жоқ. Тұрғындар тізеден су кешуге мәжбүр. Ал Филиппинде жер сілкініп артынан Булусан жанартауы атқылады. Тақаудағы бірнеше елді мекенді күл басты. Абырой болғанда жапа шеккендер жоқ. Десе де мамандар жанартаудың атқылауы жақын арада басылмайтынын ескертеді. Сондықтан билік тұрғындарды сақ болуға шақырып отыр. Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавл жылу электр орталығындағы жартылай қираған мұржа толық бұзылып жатыр. Биіктігі 100 метр болатын нысанды Өскемен қаласынан келген арнайы мамандар бөлшектеуге кірісті. Екі ай жүргізілген сараптама қорытындысы оны қайта қалыпқа келтіру мүмкін еместігін көрсеткен. Болашақта оның орнына жаңасы тұрғызылады. Естеріңізге сала кетейік, наурыз айының 20-сы күні жылу электр орталығында мұржаның 60 метрі опырылып түскен еді. Сол кезде машинист қараушы әйел үйіндінің астында қалып мерт болған. Осыған байланысты прокуратура қылмыстық іс қозғап бірнеше адам қамауға алынған болатын. Тамыз айына дейін бәрін бұзып үлгеруіміз қажет. Кейін аумақты темір бетон үйінділерінен тазартатын боламыз. Бірінші мұржаға қосылған қазандықтарды басқасына қосып жатырмыз. Жылыту маусымына дейін сәтін салса, 9 қазандық жұмыс істейтін болады. Алдын ала болжам бойынша аталған түтін мұржасын бұзуға шамамен 100 миллион теңгедей қаржы жұмсалмақ. Петропавлда сүріліп жатқан ықшам ауданда жер үйлер өртеніп кеткен, енді иелері өтем ақысыз қалды. Зардап шеккен тұрғындар әкімдіктен хабарландыру алса да, әлі күнге дейін мүліктері бағаланбаған. Бұл жөнінде әкімдік қызметкерлері не дейді? Тараптардың пікірін аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Халық арасында Капай деп аталып кеткен ықшам аудан сүріліп, орнына көп қабатты тұрғын үйлер салынуы тиіс. Бірақ биыл белгісіз себептермен 10 шақты үй жанып кеткен, тұрғындардың айтуынша оны бәз біреулер қасақана жасап отыр. Бәрі күйіп кетті. Енді қайда баратын дейміз? Міне, мына гараждың ішінде осында тұрамыз. Енді қайтеміз? Баратын жер жоқ. Бақыт Сатанованың сүрлеуі тиіс үйі бір күнде жермен жексен болды. Енді зейнеткер мүгедек баласымен бірге өтемақсыз қалды. Шенеуніктер тек жер телімі үшін төлейміз деген, ал оған бір бөлмелі пәтер де келмейді. Акиматта айтады, үйдің бағасы әлі болған жоқ дейді. Осы жерде үй салып қоймасаңдар, сендерге үй болмайды дейді. Үй болғаны рас қой. Олар айтады, жоқ, компенсация болмайды. Сөйтіп айтты, үй болмайды деді. Ешқандай көмек болмайды деп сөйлеп айтты. Бұл оның ғана басына түскен жағдай емес. Соңғы кездері Капай ықшам ауданында бірнеше үй жанып кетті. Енді қалған тұрғындар қорқып отыр. Мы требуем, чтобы побыстрее сделали оценку. Біздің талабымыз мүлкіміз тез арада бағалансын. Ертең үйіміз күйіп кетсе, дымсыз қаламыз. Құр жер үшін ғана өтемақы төлейді. Қаланың қақ ортасындағы ықшам ауданда не жол, не су, не кәріз жүйесі жоқ. Үйлерде әбден ескірген. Жергілікті билік өкілдері олардың орнына пәтер немесе ақшалай өтемақы ұсынып отыр. Ал өрт жағдайы бөлек қаралады дейді шенеуніктер. Мы ждем справку с ЧС. Қазір біз төтенше жағдайлар қызметінің анықтамасын күтіп отырмыз. Өрт қағаз жүзінде расталса, өтемақының төленуін комиссия шешеді. Капай ықшам ауданында 120-ға жуық үй сүріледі. Олардың орнына 27 көпқабатты тұрғын үй кешені мен мектеп, емхана, балабақша салынады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Атыраудың іргесіндегі 7 елді мекен жаз бойы ауызсудан тарлық көретін. Бұл туралы бірнеше рет эфирде айтқан болатынбыз. Себебі жазда маусымдық су құбыры болмағандықтан тұрғындар шаруашылыққа амал жоқ ауызсу пайдаланатын. Соның салдарынан көшенің басында бар су аяғына жетпей қалады. Биыл жайық өзеніне екі жерден қосымша қуатты су сорғылары орнатылып, жаңадан су тазалау қондырғысына дейін 340 метрлік құбыр тартылды. Сонымен қатар 4 ауылға сыйымдылығы 680 метрлік су қазанын орнатып жатыр.
Hazır kalar kesindeki ауылдарға су берілді. Осылайша 40 мыңға тарта тұрғыны бар 7 ауылдың ауыз су мәселесі шешімін таба бастады. Бұл жұмыстар осы маусым айының 10-11 жылдан кейін бітіріп, тиісті жұмыстар атқарылғаннан кейін іске қосылатын болады. Ақсай, Ақсай 2, Ақжар, Ақжар 2, Бесікті, Аспа, Талғарын елді мекендеріндегі сулардың мәселесі шешілетін болады. Қазіргі таңда бұл жұмыстар аяқтап бітіргеннен кейін осы аталған елді мекендердегі судың тапшылығы азаятын болады. Сарғаштық диқандар қауын-қарбызды далада емес, жылыжайда өсіре бастады. Соның арқасында өнімді бір жылда бірнеше рет жинайды. Бұдан бөлек осы қарбыздың жаңа сұрыптарын егіп, дәмі тіл үйірген өнім түрлерін көбейте түскен. Вадим Мамедов өзінің жылыжай кешенінде бақша өнімдерін зерттеумен айналысады. Соңғы уақытта қауын мен қарбызға сынақ жүргізіп жүр. Мақсаты шағын алқаптан мол және ерте жинау. Голландиялық қауынды жерсіндіріп, кәдімгі қарбызды жылыжайда өсіріп отырған шаруа әлде ізденіс үстінде жүр. Тәжірибе алаңындағы 18 соттық аумаққа егілген бақша дақылы ерте өнім берді дейді. Ал 2 аптадан соң толық пісіп, дәмі әлде қайда тәтті болатынын айтады. Шаруа тынымсыз тірліктің арқасында жетістікке жете бастады. Әдеттегіден ерте түйнек салған көкөніс тамшылату әдісімен суарылады. Көшетке қажетті минералды тыңайтқыштар да құбыр арқылы тамырына жетеді. Сондықтан суды үнемдеп, өзге де шығын көлемін азайтуға болады дейді. Голландияға барғанымызда бір қызық нәрсе көрдік. Көргенде жедік даже. Қауынды сойсаңыз іші қызыл, дарбыз сияқты. Дарбызды сойсаңыз іші қауын сияқты сары. Енді бірінші былай түріне қарап бір жақпайтын сияқты болып қалды да, енді бір дәмін татқан, енді бір тәтті дәмі. Мен де сол нәрсені көргеннен кейін өшеде өзіміздің қазақстандықтарға жеткізіп көрсетсек, ендігі жылы сол ұрықтардан әкеп, осындай уақытта пісетін қыламыз. Диқандар шет мемлекеттің шаруаларымен тығыз байланыс орнатқан. Түрік елі мен Голландияның еңбек адамдарын ауданға жиі шақырып, өздері де түрлі елдің тыныс-тіршілігімен таныс. Осылайша қауын мен қарбызды өсірудің жаңа технологиясын енгізуге асық. Биыл осы жерде өзіміз ойласып, осы жерге егіп, эксперимент жасап, дарбыздарға қандай нелер, дәрілер керек, қандай дәрілермен жақсы өседі, мына бетін бөлек дәрі беріп, мына бетін басқа дәрілер беріп, сол жерде эксперимент қып көріп жатырмыз да. Сол себептен осы жерге егілген, осы жерде мына қауын егілген, дарбыздың екі түрлері егілген. Бізге ерте пісіріп, ерте шығару үшін осы жылжайға кеп, осы жерден көшет істетіп, соны шығарып жатырмыз. Түркістан облысының аграрлы аймағына айналған Сарағаш өнімді әр тараптандыруға бет бұрды. Ауданда 683 гектардан астам жылыжай кешені бар. Шаруалар құнарлы жерді тиімді игеру үшін бір алқаптан 2-3 түрлі өнім жинау әдісіне көшті. Жылыжайда өнімді әр тараптандыруға жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Соның бір несі мынау Жартөбе деген ауылдық округ бар. Сол жерде қазір бір шаруа қожалығымыз 1,5 гектар жерге жаңа лимон өнімін өндіріп отыр. Былтырғы жылы 478 мың тонна өнім алғанбыз. Енді биылғы жылда Алла қаласа одан да жаңа өнімімізді жаңа соңғы технологиялар пайдаланып отырып, өнім көлемін арттырып, жаңа елге жаңа қызмет қылғанбыз деген ойымыз бар. Шаруалар жылыжайда жайқалған қауын қарбыз аз күнде түйнек салғанымен, әзірге оның дәмі қандай болатыны белгісіз дейді. Себебі бақша дақылы күн көзіне тәуелді. Жабық жылыжайда өсірілген өнім өз тиімділігін көрсетсе, өзге шаруашылықтармен бірге кеңес талқысынан өтетінін айтады. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24. Ақтөбеде жазғы лагерлер жұмысын бастады. Облыс аумағындағы 9 демалыс орны балаларды бүгіннен бастап қабылдап жатыр. Биыл бюджеттен 320 миллион теңге бөлінген. Бұл қаржы көпбалалы атаулы көмек алатын отбасы балалары мен қамқорсыз қалған бүлдіршіндерге арналған. Жалпы білім басқармасы 151 мыңнан астам ойын баласын демалыспен қамтуды көздеген. Ол үшін барлық оқу ордасы жанынан да лагер ашылады. Ал қосымша білім беру ұйымдары 28 мыңға жуық бүлдіршінге түрлі үйірме ұсынып отыр. Тағы бір ерекшелік, биыл Ресейдің көршілес облыстарында тұратын қазақ балаларына арналған тіл үйрену лагері жұмыс істейді. Оған 30-дан астам бүлдіршін келуге тиіс. Олар ана тілінде еркін сөйлеу үшін кәсіби дәрістен бөлек жергілікті құрдастарымен араласып тіл жаттықтырады. Олар 12 күн болады. Олар негізгі басым бағыты бізде осы қазақ тілін оларға үйретіп, осы насихаттау болады. Олар түске дейін осы бағытта жұмыс жасап, одан кейін экскурсиямыз бар, көрікті жерлерді, киелі жерлерді барлығын аралатып, осы өз мүмкіндіктерімізді пайдаланып жүзеге асырамыз. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.